أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ештеңе, тіпті бір түйір тозаң жоқ кезде Аллах Тағала бар еді. Оның бар болуының басталуы болмағанды. Ол әуелден бар. Өзі бар болғандықтан болмысындағы ұлық сипаттар мен көркем есімдер де барлықта болды. Ештеңеге мұқтажы жоқ, өзінен өзі болатын дара жалғыз болмыс еді. Онда дүние жаратылмағандықтан кеңістік те, уақыт та, заман да болмаған. Олай болса, ол бұл дүниені неге жаратты? Аллах Тағала өзінің сан қырлы ғажайып құпия сырларын өзі жаратқан саналы жаратылысына танытқысы келді. Сөйтіп, Аллах Тағаланың ұлы жаратушылық құдіретімен бол деп әмір етті. Әуелі үлкен жарылыс болды. Дүние жоқтан пайда болды. Әуелі 7 қат көктер, шексіз ғарыш жаралды. Осы шексіз дүниені адам түсінігі бойынша 18.000 ғалам деп атады. Оның шегіне ешбір тіршілік иесінің санасы жетпейді. Міне балам, дүние осылай жаралды. Балам, кешегі мен үйреткен мұсылман діні жайындағы сұрақтарыма жауап беруге дайынсың ба? Дайынмын, ата. Егер сен сұрақтарыма дұрыс жауап берсең, онда бүгін мен саған намазды қалай дұрыс оқу керек екенін үйретем. Жарайды, ата. Онда менің бірінші сұрағым, мұсылмансың ба? Әлхамдулиллах, мұсылманмын. Немен дәлелдейсің? Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадын абдуху ва расулуллах. Кімнің құлысың? Аллахтың құлымын. Кімнің үмбетісің? Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның үмбетімін. Кімнің досысың? 4 шадиярдың досымын. Дұрыс, балам, сені кім жаратты? Аллах Тағала. Балам, ең бірінші нелерге сену керек? Аллахтың бар, әрі жалғыз екеніне. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам оның сүйікті елшісі екеніне. Құран кітабы Аллахтан келгеніне. Жақсылық та, жамандық та Аллахтан болатынына, қияметтің болатынына, өлгеннен кейін қайта тірілетінімізге. Бәрекелді, балам. Сен мұсылман дінінің не екенін дұрыс түсініпсің. Жарайсың. Кел енді мен саған намаз оқудың алғашқы қадамдарын үйретейін. Өйткені, балам, әрбір ер азамат балиғат жасқа, яғни сенің жасыңа толғанда намаз оқуға міндетті. Түсінікті ме? Түсінікті. Бамдат намазының 2 рәкат сүннетін оқуға ниет еттім деп іштей айтылады. Жүрекпен ниет ету парыз, ал тілмен айту мұстахаб. Тәкбір. 2 алақанын құбылаға қаратып, бас бармақпен құлақ қағып, Аллаху әкбар деп тәкбір айтады. Қиям. Оң қолын сол қолының үстіне қойып, бас бармақпен кішкентай саусақпен сол қолдың білегін қапсыра ұстау керек. Қос қол кіндіктен сәл төмен тұсқа байланады. Сонан соң қатарымен төмендегі дұғалар оқылады. Бірінші Субханака, екінші Аузу мен Бисмиллах, үшінші Фатиха, төртінші Құраннан бір сүре немесе кем дегенде 3 аят оқылады. Осыдан кейін Аллаху әкбар деп рукухке барады. Рукух кезінде Субхана Раббиал Азим деп 3 мәрте тәсбих айтады. Саусақтарының арасын ашық ұстап, қолдарын тізелерінің үстіне қояды. Бас пен арқа бір деңгейде болып, аяқтарын түзу ұстайды. Сами Аллаху лиман хамидах деп рукуктен тұрады. Тұрғаннан кейін Раббана ва лакал хамд сөз айтылады. Сонан соң Аллаху әкбар деп сәждеге барады. Сәждеге барарда ең алдымен тізе, сосын қол, одан кейін маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде Субхана Раббиал А'ла деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сәждеде шынтақтарын ашып, жерге тигізбей ұстайды. Аяқ ұшымен жер тірейді. Сонан соң Аллаху әкбар деп басын сәждеден көтеріп, тізерлеп отырады. Отырғанда Субханаллах сөзі айтылатындай бір қысқа уақыт кідіреді. Қолымыздың ұшы тізеге тиіп, санның үстіне қойылады. Сол аяғын жайып, үстіне отырады. Оң аяғын тік ұстайды. Бұдан соң Аллаху әкбар деп 2 мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана Раббиал А'ла деп 3 мәрте тәсбих айтады. 2 рәкат сәждеден тұрғанда алдымен басын көтеріп, сонан соң қолдармен тізелерін таянып, Аллаху әкбар деп қиямға барады. Қиямда кезегімен
төмендегілерді оқиды. Бірінші бисмилля, екінші фатиха, үшінші Құраннан бір сүре немесе ең азы 3 аят. Бұдан кейін бірінші рәкаттағы секілді Аллаху Акбар деп рукухке барады. Рукух кезінде Субхана раббиал азим деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сами Аллаху лиман хамидах деп рукухтен тұрады. Тұрғаннан кейін Раббана ва лакал хамд сөз айтылады. Сонан соң Аллаху Акбар деп сәждеге барады. Сәждеде Субхана раббиал а'ла деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сонан соң Аллаху Акбар деп басын сәждеден көтеріп тізерлеп отырады. Отырғанда Субханаллах сөзі айтылатындай бір қысқа уақыт кідіреді. Бұдан соң Аллаху Акбар деп екінші мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана раббиал а'ла деп 3 мәрте тәсбих айтады. Екінші сәждеден кейін Аллаху Акбар деп екі сәжде арасында отырғандай ақырғы отырысқа отырады. Отырғанда кезегімен төмендегілерді оқиды. Бірінші ат-тахият, екінші Аллахумма салли, үшінші Аллахумма барик, төртінші Раббана аттина дұғаларын оқып болған соң Ассаламу алейкум ва рахматуллах деп алдымен оң жақ иығына, содан соң дәл осылайша сол жағына сәлем беріп намазын тәмамдайды. Түсіндің ғой балам? Я ата. Олай болса мен саған бір риуаят айтып берейін. Бір аңшының су жағасына құрып қойған жемге толы торына бірнеше құс алданып түсіп қалыпты. Аңшы құстарды жинауға келе жатқанда, құстар тормен бірге пыр етіп ұшып кетіпті. Құстардың күш бірлесіп, бір бағытқа қарай оның үстіне тормен бірге ұшып бара жатқанына аң-таң болған аңшы құстардың артынан жүгіре беріпті. Жолда кездескен бір адам аңшыдан неге мұншалықты ентіге жүгіріп бара жатқанын сұрапты. Ал аңшы төбеде ұшып бара жатқан құстарды көрсетіп, соларды ұстауға бара жатқанын айтқанда, жолықтырған адамы күліп, Аллах ақыл берсін, ұшып бара жатқан құстарға жете аласың ба депті. Я, егер бір ғана құс тормен ұшып кетсе, қумас едім. Торда бірнеше құс бар, қарада тұр, жетіп аламын деп аңшы жүгіре жөнеліпті. Айтқандай ақ болыпты. Кешқұрым қараңғы түсе бастағанда құстардың әрқайсысы өз ұяларына қайтқылары келіпті. Бір тобы торды орманға қарай, ал келесі тобы көлге қарай тарта бастапты. Кейбір құстар тауға қарай, кейбірі бұталар орналасқан жаққа қарай тартыпты. Ешқайсының да ойы іске аспай, барлығы да тормен бірге жерге құлапты. Сол кезде аңшы да жетіп, барлығын ұстап алыпты. Бейшара құстар пайғамбарымыздың мына бір хадисін білгенде, барлығы бір бағытқа қарай ұшып, аңшыға да ұсталмас еді. Бір-бірлеріңізден бөлінбеңіздер, өйткені бөлінгенді бір жейді. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Жүр балам, намаздың да уақыты болды. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله